Армысыздар, эфирде 24 кезе тарнасының болашақ экономика шындегі жобасы. Сіздермен бірге Жазира Марат қызы. Еуропадағының бірыңға 20-20-20 экологиялы саясаты. Бұл жоспарға сәйкес 5 жылдан кен атмосфераға таралатын зиянды шығарындылар көлемі 20%-ға азайып, дәл 10%-ға энергия шығыны қысқаруы керек. Сонда ақ баламалы энергетик үлесі 20%-ға артуы тиіс. Демек, бұл жоба аясында жалпы Еуропаның бір текті энергетикалық нарығы қалыптастырылмақ. Статистикалық мәліметтерге сәйкес, бүгінде кәрі құрлықта баламалы қуат көздері барлық өндірілетін энергияның тек 10% үлесін еншілеп отыр. Еуропадағының қабылдаған энергетикалық стратегиясы құрлықтың импортталатын отынға деген тәуелділігін азайтады. Сонымен қатар, оны жүзеге асыру нәтижесінде қоршаған ортаға өлшеусіз пайдасы тиеді. Бүгінде Еуропаның әр мемлекеті өздерінің жеке-жеке де энерготиімділік саясатын жүргізуде. Басты мақсат – жоспарлы көрсеткіштерді 20%-ға азайту. Дегенмен, Еуропадағының 3 мемлекеті жасыл энергетика бойынша мақсатты межеге бәрінен бұрын жеткен көрінеді. Ол Эстония, Болгария мен Швеция. Бұл елдерде өндірілетін энергияның енді 20%-ы баламалы қуат көздерінен. Евростат мәліметтеріне сәйкес олардан кейінгі орынға Литва, Румыния мен Италия жайғасқан. Жоспарды орындау үшін бұларға 0,5% көрсеткіш жетіспейді. Дейтұра, еуропалықтар 2030 жылға дейінгі кезекті стратегиясында белгілеп үлгерді. Ол құжатқа сәйкес жанданатын энергетика үлесі 40%-ға жетіп, энерготиімділік көрсеткіші де 40%-ға артуы керек. Ал зиянды шығарындылар көлемі 40%-ға азаюы тиіс. Ақмола облысында 2017 жылға қарай қуаты 100 мегаватт болатын күн электростанциясын салу жоспарда бар. Жобаның жалпы құны 150 миллион доллар. Бұл қаржының барлығы инвесторлардың жеке қаражаты. Оны жүзеге асыратын немістің Kibi Enterprises компаниясы болса, күн паркінің құрылыс жұмыстары 2015-2016 жылдары жүргізілетін айтады. Инвесторлар бұл ірі жоба Астананың энергетикалық қауіпсіздігін қамтамасыз етеді деп отыр. Жергілікті экономика үшін бұдан қандай пайда түседі және баламалы қуат көздерінің нендей болашағы бар? Бұл жөнінде біз инвестор компанияның өкілі Тайлан Қараманлымен әңгімелескен едік. Біз Қазақстанда жаңа жасыл жобаларды қолға алдық. Қазір күн станцияларының техникалық жақтары реттелуде. Жер учаскесіне қатысты құжаттарды да алып қойғанбыз. Астана сөзсіз кеңейіп, халқы өсетін қала. Сондықтан қосымша энергия көздері керек. Қазірдің өзінде оның тапшылығы байқалады. Мәселен, әлемде күн электр қуаты дәстүрлі энергиядан оннан бір бөлігіне арзан. Сондықтан бұл саланы міндетті түрде дамыту керек. Менің түсінігімше, артық энергия болмайтын жерге инвестициялар келмейді, ал онсыз өндірісте дамымайды. Мұның барлығы өзара байланысты. Баламалы энергия секторы көп инвестицияларды қажет етеді. Мұндағы жобаларды қаржыландыру бойынша біз Франкфурт, Нью-Йорк, Лондон банктерімен жұмыс істедік. Қазақстан инвесторлар үшін қолайлы жағдай туғызған мемлекет. Сондықтан олар алаңсыз сөз жобаларын жүргізе алады. Мұндай жұмыста жақтастарын көп болу керек дейді Тайлан Қараманлы. Біз әріптестіктің үлкені желісін құрғанбыз. Кросс-бизнес платформа деген түсінік бізге жат емес. Көптеген қаржы институттарымен байланыс орнатқанбыз. Қытай, Еуропа не басқа елдердің болсын энергетикалық нарықтарының ерекшеліктерін білеміз. Германия, Румыния, Болгария мен Грекияда үлкен ірі жобаларды жүзеге асырдық. Мәселен, Қазақстанда күн энергиясының пайдасы шаруаларға көптеп тиер еді. Әлемдегі өнертапқыштар болса, баламалы қуат көздерін өндіретін түрлі қондырғыларды ойлап табудан жалығар емес. Бірнеше жыл бұрын Массачусетс университетінің түлектері биіктіктегі жел күшін пайдалануды ұсынған. Идея сәтті жүзеге асып, жоба коммерцияландырылды. Бір жылдан бері аляскалықтар әуеде қалықтап жүретін станцияны тәжірибеден өткізіп, өндірген қуатын пайдалануда. Жас инженерлер жоғары биіктікте соғатын желдің екпіні біркелкі және тұрақты екендігін алға тартады. Бұл арқылы қондырғы электр қуатын екі есе көп өндіре алатын көрінеді. Жоба авторлары ноу-хау шалғайдағы елді мекендерді электр тоғымен қамтамасыз ете алатын ерекше тоқ көзі бола алады дейді. Үрленген жел турбинасы дәстүрлі жел генераторларына қарағанда энергияны көп өндіреді. Гелий газымен толтырылған әуе турбинасы 300-600 метр биіктікке көтеріле алады.
онда желдің екпіні 5-8 есе қатты, және соғу күші тұрақты болады. Барлық өндірілген энергия трос арқылы төмендегі көлікте орнатылған станцияға беріледі. Қазір бұл қондырғыны тәжірибеден өткізіп жатқан аляскалықтар бұрын дизель генераторын пайдаланған. Әуе станциясының қолданысы электр тоғының құнын арзандатқан. Қазір 1 сағат киловатты 18 центке түскен. Бұл технологияның басты ерекшелігі автономдылығында. Ол желдің күшті екпініне қарай ыңғайланады, ал қатты дауылдарда жерге қона алады. Мамандар ол тіптен секундына 40 метр жылдамдықпен соғатын желде қалықтап тұра алады дейді. Биікке ұшатын қондырғыға сондай-ақ интернет желі мен ұялы операторлардың шағын станциясын орнатуға болады. Бірнеше ай бұрын Жапонның SoftBank телекоммуникациялық корпорациясы бұл жобаға 7 миллион доллар көлемдегі инвестиция құйған. Қазақстанда органикалық тыңайтқыштарды шығаратын өндіріс жоқтың қасы. Бүгінде бұл өнімнің басым бөлігі шетелден алдырылуда. Ал Астананың индустриалды аймағында биылғы жылдың екінші жартысында осындай тыңайтқыштарды шығаратын өндіріс іске қосылады деп жоспарланған. Жоба мемлекеттік индустриалды даму бағдарламасы аясында жүзеге асырылады. Астанада бой көтеретін зауытта дәнді дақылдардың барлық түріне арналған тыңайтқыштар шығарылмақ. Органикалық қоспалар өндірісі экологиялық таза ауыл шаруашылығы өнімдерінің артуына септігін тигізеді. Зауыт жылына 500 мың тонна сұйық және 300 мың тонна ұнтақ тыңайтқыштарды шығарады деп жоспарлануда. Жобаны жүзеге асыру үшін 2,5 миллион доллар көлемдегі шетел инвестициясы тартылған. Химиялық тыңайтқыштардың топырақ құнарын жойып, өнімділік көрсеткіштеріне кері әсер ететіні жасырын емес. Сондықтан жемістің не көкөністің дәмді қасиетін сақтау үшін органикалық қоспалар қажет. Мамандар бұл тыңайтқыштардың есебінен дақылдар түсімі екі есе артатыны дәлелденген дейді. Қазақстан ауыл шаруашылығымен айналысатын аграрлы мемлекет. Біздің нарығымыздың болашағы бар. Кедендік одақ арқасында Астанада шығарылған өнімімізді тиімді шарттармен Ресей мен Беларуське жеткізе аламыз. Бұл зауытта тыңайтқыштардың барлық түрі шығарылады деп жоспарланған. Әр дақылға арналған жеке бағдарлама болады. Егістікке барып, шаруаларға кеңес беретін агрономдарымыз тағайындалады. Олар қоспаларды қандай мөлшермен, қандай тәсілмен пайдалану керектігін айтып, бұдан қанша түсім жинауға болатынын түсіндіреді. Каучук экологиялық таза шикізаттан жасалады. Одан әзірленген өнімнің сапасы берік болады. Ол қайта өңделуі мүмкін материалдардың қатарында. Одан бөлек каучуктан дайындалған өнім пайдалану тәсіліне қарай энергия үнемін қамтамасыз ете алады. Сондықтан ол бүгінде құрылыс саласында жылу және шу оқшаулағыш материал ретінде кеңінен қолданылуда. Синтетикалық каучуктың қолданылуы мүмкін салалары жетерлік. Өнім мұнай химия өндірісінде, тұрғын үй коммуналды шаруашылығында, инженерлік жүйелер мен құбыр тарту желілерінде пайдаланылады. Оның басты артықшылығы өте жоғары және төмен температуралы режимдерге шыдас беруінде. Және ең негізгі ерекшелігі экологиялық тазалығы. Экологичность подтверждена испытаниями. Өнім түрлі сынақтардан өткізіліп, экологиялық тазалығын дәлелдеген. Тиісті сертификат құжаттары да бар. Оның сапасы кез келген елдің талаптарына жауап береді. Бұл материал медицинада, фармацевтикада және азық-түлік өндірісінде қолданылуы мүмкін. Және сонда ол энерготиімді өнім. Жылу және энергияны сақтайтын қабілеті бар. Су ішінде, топырақ астында не сыртта орнатылса да, 2%-ға дейінгі жылуды ғана жоғалтуы мүмкін. Қазақстанда синтетикалық каучук тек бір ғана өндірісте әзірленеді. Бұрын бұл өнім импортталатын. Алматыда орналасқан каучук зауытында бұл материал 3 жыл бұрын шығарыла бастаған. Қазір өндіріс қуаты 100 мың текше метр дайын өнім өндіруге қауқарлы. Ол үшін 3 мың тонна шикізат өнделеді. Бұл энергияны үнемдей алатын ең тиімді материал десе болады. Себебі оның өндірісі нанотехнологиялармен тікелей байланысты. Бір қатар артықшылықтарын атап өтуге де болады. Мәселен, ұзақ уақыт бойы пайдаға аса алады. Жылу өткізгіштігі жақсы, гидрофобты қасиеттері бар. Құрылыс жұмыстары барысында оны пайдалану да ыңғайлы. Сондай-ақ шыны не базальт талшықтарымен салыстырғанда әлдеқайда икемді материал. Қазақстандағы синтетикалы каучук өндірісі ішкі нарықтың сұранысын жауып, шетелге экспорттауға жетеді. Былтырдан бері өнім ТМД елдеріне жеткізіле бастады. Зауыттағылар біздің экологиялық таза, энерготиімді өніміміз экспо көрме алаңында міндетті түрде ұсынылады деп отыр. Әзірге осы, интернет желісіндегі парақшаларымызды шолуды ұмытпаңыздар. Көріскенше.